Үкімет пен ұлттық банк бірлескен мәлімдеме жасады. Онда халық әл-ауқатын жақсарту, экономикалық өсімді қамтамасыз ету, инфляциялық үрдістерді төмендету және қаржы нарығының тұрақтылығын сақтап қалу бойынша саясат өзгеріссіз қалады делінген. Нақты мәлімдемеде Үкімет пен ұлттық банк Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы бұған дейін жариялаған бастамалар мен тапсырмаларды орындай береді. Мемлекеттік бағдарламалар мен құрылымдық реформалар 2025 жылға дейінгі стратегиялық даму жоспары мен Қазақстан 2050 стратегиясының мақсаттарына қол жеткізу үшін жұмыстар жалғаса беретіні айтылған. Сондай-ақ ұлттық банк валюта нарығындағы жағдай тұрақты және теңгенің құлдырауына еш негіз жоқ екенін мәлім етті. Қаржы нарығын реттеуші, қадағалаушы органдар үнемі мониторинг жүргізіп жатыр. Қажет жағдайда ұлттық валюта бағамын тұрақтандыру бойынша тиісті шараларға бірден кіріспек. Сондықтан ұлттық банк қазақстандықтарды дүрлікпей валютаны алып-сату операцияларын жасамауға шақырды.